Шығыс Қазақстан облысында биыл тасқын қаупы күшеюі мүмкін. Бұған қардың тым кеш түсіп, жер тоңының қатуы себеп. Ал ерген су жерге сіңбей жайылып кетуі ықтимал. Бұл туралы облыс басшылары мен төтенше жағдайлар қызметі мәлімдеп отыр. Осыған байланысты қазір өңірде тасқын қаупының алдын алу жұмыстары басталып кетті. Өзен көлдің жағалары бекітіліп, арналар тазартылып, ең қауіпті деген аймақтарға құм мен қиыршық тас жеткізілуде. Сонымен қатар әрбір аудан әкімдігі мұз жаратын арнайы мамандандырылған кәсіпорындармен келісімшартқа отырды. Егер мұз бөліктері ағын суды бөгеген жағдайда оны жару жұмыстары жүргізілетін болады. Көктемгі тасқын алдымен оңтүстік бағытта орналасқан аудандардан басталады деп болжанып отыр. Үржар, Зайсан, Тарбағатай, Аягөз аудандары бірінші кезеңде, екінші кезеңде былай айтайық, батыс орталық аймақтар ол Абай, Курчатов, Семей қалалық әкімшілігі қардың қорын ғалы 10-10-нан 80%-ға дейін тапшылығы бар.